Так, енді дискриминант болғанда мен байқасаңыздар, сабақ кезінде, сабақта вообще дискриминант шығармаймын. Иә, өздеріңіз көріп жүрген шығарсыздар. Не үшін? Өйткені ол уақыт алады. Дискриминант шығарып отыру уақыт алады. Содан кейін мен дискриминанттан шығармаймын. Бірақ кімде-кім дискриминантты білетін болса, дискриминантты шығара беріңіздер деп айтамын. Өйткені ред деген нәрсені енді көп адам, көп оқушылар негізі қолдана бермейді. Қолдануды білмейді. Неге? Өйткені артық ойланғысы келмейді. Кішкене-кішкене логиканы қосып, тезірек шығаруға болатын нәрсе ғой негізінде. Бірақ соны қолданбаймыз. Сондықтан кейбір оқушыларда стресс болады екен. Сабақ қарамай кеткендер бар екен ішінде. Вет түсінбегеннен кейін. Веттің түк қатысы жоқ негізі. Ал ветті үйренемін десеңіздер, онда қазір мен сізге үйретемін. Так, кеттік ал. Жалпы квадраттық теңдеулер, иә? Квадраттық теңдеулер ғой. Квадрат теңдеулерді алайық. Мысалы, x квадрат қосу, допустим, 4x и минус 5 болсын. Мысалы, көрініп қоя сіздерге. Жақсы, барлықтарыңызды микрофон ұшып берген ғой. Бұл бізде квадраттық теңдеу. Бұл дискриминантты білмесеңіздер өте қиын болады. Жалпы ОБТ тапсырудың өзі қиын болады. Өйткені ол барлық есептерде бізге керек болды. Теңсіздіктерде де тригонометрия болсын, мәтіндік есептер шығару болсын, геометрияның есептері. Қандай есеп болсын, сіздерге бұл нәрсе міндетті түрде керек. Квадраттық теңдеуді шығару. Енді бұны шығарудың бізде енді жолы, бір жолы ол дискриминант деп аталады. Дискриминант дегеніміз өзінің бір арнайы формуласы бар. Ол не ол? B квадрат азайтылған 4ac деген формуласы бар дискриминанттың. Ол не? Бізде жалпы квадраттық теңдеудің жалпы түрі қалай жазылады? Ax квадрат қосу bx қосу c деп жазылады. Міне, a, b, c дегендер олар коэффициенттер. Әртүрлі сандар болып келуі мүмкін. X ол бізде айнымалының өзі, ал a, b, c олар бізде кәдімгі сандар. Мынау дискриминант дегеніміз осы неге арналған, осы квадраттық теңдеулерді шығаруға арналған нәрсе. Енді бұл дискриминант, одан кейін x1, x2 табатын формула бар. Ол қандай бізде? Минус b плюс минус түбір астында дискриминант бөлінген 2a. Бұл бізде түбірлерді табатын формула. Дискриминант және x1, x2. Енді оны қалай қолданамыз? Ол былай. Дискриминант табатын болсақ, енді біз мына жерде қараймыз. B-ның орнында не тұр? Бізде B-ның орнында 4 тұр. Міне. Сонда 16 азайту, енді 4 көбейтілген a деген бізде мына x квадратын алдында 1 тұр. И көбейтілген c деген ол бізде мына жерде минус 5. Минус 5. Минус 5. Сонда мына екеуі не істейді қазір? 2 минус көбейтілгенде плюс болады. Сонда 16 мен мынау бізде 20 қосылып кетеді. Міне. Қанша шығады сонда? 36. 36 шығады. Енді біз x1, x2-ні табамыз. Яғни түбірлерін табатын болсақ, тең болады. Не нәрсеге? Минус b дейді. Яғни мына b-ны 4 деген сан тұр ғой, соны керісінше алу керек деп отыр. Яғни ол минус 4 деген сөз сонда. Міне, минус 4. Формула ары қарай не дейді? Плюс минус түбір астында дискриминант, яғни түбір асты 36 бөлу 2 көбейтілген a дейді. A деген ол бізде 1. X квадратын алдына коэффициент. Демек, минус 4 плюс минус 6 бөлінген 2. Енді бұл жерде плюс минус дегеніміз не? Ол 2 түбір шығады деген сөз. Біреуі. Егер минус 4 минус 6 десек, егер минус, минус 10 болып, 12 бөлеміз минус 5. Егер минус 4-ке 6-ны қоссақ, бізде 2 болады. Минус 4 плюс 6 2, 2-ні 2-ке бөлеміз 1. Есеп шықты мен.
Яғни бұл теңдеудің түбірлері минус 5 пен 1. Енді әрине бұл бізде дискриминант. Дискриминантсыз тез-тез шығаруға болады. Ол ненің теореманың авторы бізде Вет. Вет айтады. Бұл есепті квадраттық теңдеулерді оңай жолмен шығаруға болады дейді. Бірақ ол үшін не нәрсе бар? Ол үшін бізде ойлану керек. Мен қазір Вет теоремасын несін жазып көрем, формуласын жазып берем. Ол қандай? Ол Вет айтады. X1 мен X2-ні көбейткен кезде дейді, не шығады дейді? C шығады дейді. Екеуін қосқан кезде дейді. Қосқан кезде. Минус B шығады дейді. Міне, ол бізде Вет теоремасы. Осы теорема көп жерде қолданылады негіз. Көптеген есептерде қолданылады. Сондықтан бұны жақсылап тұрып түсініп алған дұрыс. Қараңыздар. Оның қалай шығарамыз? Сонда сіз ойланасыз енді мына. Минус 5-ке қараймыз. С деген бізде минус 5. Осы минус 5-ке қараймыз. Енді ойланамыз. Қандай екі санды көбейтсе минус 5 болады. Енді бұл жерде өзі екі ақ вариант бар. Екі ғана вариант бар. Ол қандай сандар? Ол минус 1 мен 5-ті көбейткен кезде минус 5 шығады. Осын минус 5 пен 1-ді көбейткен кезде минус 5 шығады. Минус 5 шығады. Осы екі ақ вариант бар бұл жерде сіздерде. Енді оның қайсысы болады? Мынаның бәрін біз ойша істейміз. Ойша ойлаймыз, бұны жазудың қажеті жоқ. Так, минус 1 мен 5-ті көбейтсе минус 5 болады, минус 5 пен 1 көбейтсе. Ал енді бізге точно қайсысы болатынын айтатын нәрсе, ол мынау мен, мына жердегі астындағы екеуін қосып көреміз енді. Мысалы, минус 1 мен 5-ті қосайық мына жерде. Қанша болады? 4 болады. Ал бізге не шығу керек еді? Бізде B-ға қарама қарсы сан шығу керек. Ал бізде B қанша болып тұр мына жерде? Міне 4 болып тұр міне. 4. Сол 4-ке қарама қарсы таңба шығу керек еді. Яғни минус 4 шығу керек еді. А, значит, бұл боламайды. Ондай болса, келесі астындағысын көрейік. Минус 5 пен 1-ді қосып көрейік. Вот мына жерде не шығайын деп тұр шынымен де? Мына B-ға қарама қарсы таңба шығып жатыр. Яғни минус 4 шықты. Аха, значит, ол қандай түбірлер екен? Міне, минус 5 пен 1 болады екен деп, ойша сіздер шығара саласыздар. Вет деген осы мен. Мысалға, мына бірінші мысал ғой, екінші мысалды алайық. X квадрат минус X минус 2 тең 0. Бұны қалай шығарамыз? Ойланамыз, қандай санды көбейткенде минус 2 болады? Екі ақ вариант бар. Минус 2 мен 1 болу мүмкін, либо минус 1 мен 2 болу мүмкін. Енді қосқан кезде біз қарап тұрмыз мына B-ға, уже көріп тұрмыз ғой минус 1 екенін. Қосқан кезде, аха, значит, 1 болу керек. Мен сонда қайсысын қосамын? Минус 2 мен 1-ді қоссам қанша болады? Минус 1. Ана мен 1-дей болып қалды. А, значит, бұл емес. Минус 1 мен 2-ні қоссам, от міне 1 шықты. Демек, біздегі түбір қайсы екен? Минус 1 мен 2. Яғни мынаның жауабы минус 1 мен 2 деген сөз. Екеуін көбейтеміз, минус 2 шығып тұр. Екеуін қосамыз, плюс 1 маған қарама қарсы шығып тұр. Бұл есеп шықты деген сөз. Түсінікті ма осы жерге дейін? Құрметті оқушылар. Түсінікті болып тұр, иә? Жақсы, қазір ары қарай жүреміз. Қазір ары қарай жалғастырамыз. Күте тұрыңыздар. Так, мына жерде не болып отыр? 40, иә? Так. Келесі парақты ашайын қазір. Келесі парақ. Енді ары қарай жалғастырайық. Тағы да қандай мысалдар бар? Мысалы, енді ол барлық кезде бізде ветті шығару ыңғайлы болып келе бермейді. Бірақ енді бізге керек жалпы барлық есептерге ол осы вет теоремасы қажет болады. ОБТ-да сіздерге қиын нелер келе бермейді. Көп жағдайда осы вет теоремасына байланысты есептер келеді. Так, мысалға мен тағы да бір не алып көрейін. Есеп алып көрейін, басқа цветпен жазып көрейік, мысалы анамен жазып көрсек қалай болады екен. X квадрат, қосу 10X
И азайтылған 39 болсын. Тең ноль. Енді бізде ойланамыз. Зерт теоремасы бойынша қандай екі санды көбейтсем 39 болады. Енді бұл жерде вариант бізде сәл көбірек болады. Неге? Өйткені мынандай варианттар мысалы. Минус 39 бен 1, немесе минус 1 мен 39 деген сияқты варианттар ғой. Бірақ бұл екеуі точно боламайды. Сразу түсінікті неге өйткені біз мына жерге көріп тұрмыз ғой, минус мына жерде не шығу керек? Примерно 10-ға қатысты нәрсе болу керек. Ал 39 бен 1-ден бізде 10-ға қатысты ештеңе шықпайды деген сөз. Демек мына екеуі бізде уже отпадает деген сөз. 39 бен 1-ге қатысты емес. Ол точно. Өйткені 10-ды шығару мүмкін емес қой. Ары қарай ойланамыз. Тағы да бір вариант бар. Ол 39 неменен көбейтін кезде шығады. Так, минус 13 пен 3 болуы мүмкін ғой. Болу мүмкін. Так, көрейік. Көбейтіп минус 39 шығып тұр. Ал енді қосыңыздар. Минус 13 пен 3-ті қоссақ, қанша болады? Минус 10 болады. Бізге керегі де осы еді. Көрдіңіз бе? Ана жердегі плюс 10 еді ғой. Соған қарамаға шықты ма? Шығып тұр. Болды, ондай бізде есеп шықты деген сөз. Міне, x1-іміз минус 13, x2-іміз 3 екен. Болды, ешқандай қиындық жоқ. Бірақ осы нәрсені ойда істеулеріңіз керек. Ойша. Жазып отырдың қажет жоқ, ойша. Так, неменен көрсем 39 болады. Минус 13 пен 3, так, екеуін қосам, минус 13 пен 3-ті қоссам, минус 10. Болды, есеп шықты. Деген сияқты, осылай болу керек. Бірақ ол үшін сіздерге кішкене көбірек не істеу керек? Жаңағыдай жаттығу жасау керек. Мысалға, тағы бір мысал алып көрейік. X квадрат дейді. Минус 16x қосу 48. Мысалы, мынаны шығарып көрейік. Ойланамыз, 48. Неменен көрсем 48. Енді бұл жерде вариант көп. 48 мен 48 шығару үшін мысалы 24-ті 2-ге көбейтуге болады, 24 пен 2. Бірақ бұл екеуі точно болмайды. Сіздер автомат түрде ойлану керек. 24 пен 2-ні қолданып, сіздер екеуін қосып или азайтып 16-ны шығара алмайсыздар ғой, мына жерде тұрған. Значит, уже керек емес деген сөз. Алып тастау керек оны. Тағы қандай вариант бар? 24 пен 2 немесе 12 мен 4 бар. Жоқ, мен не алмай қойшы сразу. Сол 6 мен 8 деген ой келуі мүмкін де бірден. 6 мен 8 көйтсем не болады? 48 болады. Бірақ екеуін қоссақ бізде не шықпайды? 16 шықпайды. Значит, бұл да болмайды. Тағы қандай вариант қалды? Бізде енді тағы да бір вариант қалды. Тағы бір вариант бар, кстати, қандай? 16 мен 3 деген вариант бар. 16 мен 3. Уже 16 шығарамын. Өйткені оған 3-ті қоссақ, уже не болады қазір? 19 болып кетеді. Онда ол емес. Енді қандай вариант бар бізде? 12 мен 4 деген вариант бар. 12 мен 4 болады, мені келді. 12 мен 4 көбейтсем 48 болады как раз. И 12 мен 4-ті қоссам, менде 16 болады. Мына жердегі 16-ға қарама-қарсыдан шықты ма? Шықты. Болды, ондай осы есептің жауабы. Міне, x1-іміз 12 екен, x2-іміз не екен, 4 екен деп шығара саламыз. Енді мынандай болса, x квадрат қосу 16x қосу 48 деп алайын, мысалы. Ал мынандай болса, енді мысалы сіздер ойлаңыз, жаңа 12 мен 4 қой деген сияқты. Енді 12 мен 4-ті көбейтсек 48 болады, бірақ 12 мен 4 қосқан кезде не болып қалайын деп тұр? Мынамен таңбасы бірдей болып қалайын деп тұр. Мынау үшінші мысал. Таңбасы бірдей болып қалады. Значит, біз дұрыс емес шығады. Ондай болса қандай вариант бар? Ондай болатын болса, бізде мынау дұрыс емес деген сөз. Енді ойланамыз. Қандай сандарды көбейткенде тағы да 48 шығады? Дәл осы, бірақ бізде минуспен де алуға болады. Түсіндіңіздер ма? Минус 12 мен минус 4-ті көбейтсек те 48 болады. Міне. Енді минус 12 мен минус 4-ті қосқан кезде минус 16 шықты ма? Мынаған қарама қарсы. Шықты, демек болды, есеп шықты. Мынау бізде x1, мынау x2. Жауаптары минус 12 мен минус 4 екен. Мына теңдеудің түбірлері. Міне осылай шығаруға болады. Мынау бізде үшінші мысал. Жақсы. Қазір тағы да бір мысал көрсетейін. Тағы қандай мысал алсақ болады? Допустим, x квадрат плюс 5x плюс 6 деген сияқты, мысалы. Мен көрейік. Қандай санды қандай санға өтсем 6 мен 1 шығады. 6 мен, то есть 6 шығады. 6 мен 1 болуы мүмкін. Бірақ көрейік. 6 мен 1-ді қоссақ, бірақ 7 болып кетеді. Ол болмайды. Так, онда бұны алып тастаймыз. 2 мен 3 қалды. 2 мен 3-ті көбейтсем 6 болады.
Дұрыс. Бірақ екі мен үшті қосқан кезде бірдей болып қалады ғой мен беспен. Значит, дұрыс емес. Онда не болады? А, значит, дәл осы, бірақ екеуі де немен болады? Минуспен. Өйткені минус екі мен минус үшті көбейткен кезде плюс алты болады. Ал осы екеуі минус екі мен минус үш нені береді? Минус бесті береді. Болды, ондай болса есеп шықты. Онда есептің жауаптары түбірлері минус екі мен минус үш болады екі. Мінекей. Жақсы. Бұл енді бізде егер квадрат ненің алдында x квадраттың алдында қандай болса коэффициент бір болса. Бірақ бізде бір болмауы да мүмкін ғой. Бізде басқа да коэффициенттер алдында тұруы мүмкін ба? Алдында тұруы мүмкін әрине. Сондай кезде біз вет қалай қолданамыз? Ондай кезде де вет қолдануға болады. Қазір мен соны түсіндіремін. Қазір түсіндіремін соны. Ондай кезде де қолдануға болады екен. Мен енді байқасаңыздар, теңсіздіктерде сондай нәрсені қолданып кеткен. X квадратын алдында коэффициент тұрса да, мен басқа нелерді диетті қолданғам. Қазір енді бұған мысал жазып көрейік. Бұған мысал жазып көрейік. Алдында бізде коэффициент тұрса. Мысалға, қараңыздар, бізге мынандай бір не берілді. Допустим. Мынандай. 3. 3 x квадрат қосу 5x азайту 2 тең ма? Мысалға мынандай бір тең берілді бізге квадраттық тең. X квадраттың алдында не тұр? X квадраттың алдында 3 деген коэффициент тұр. Көбісі ойлайды, мынау x квадраттың алдында коэффициент тұрса, онда вет қолдана алмаймыз деген сөз. Жоқ, қолдана беруге болады. Бірақ енді сіздер не істейсіздер? Енді сіздер ойша, логически не істейсіздер? Мына 3-ті 2-ге көбейтесіздер. Міне. Бұның бәрі ойша істеледі. Сонда бізде не пайда болады? Ондай кезде бізде мынандай теңге пайда болады. X квадрат қосу 5-ге, 5-ге тиіспейміз, минус 6 болады. Так, сіздер x квадрат минус 5x, плюс 5x минус 6 болады. А, енді іздейміз. Қандай санды қандай санға көбейтсек, минус 6 болады. Мысалы, 1-мен минус 6-ны көбейтсек болады. Так, енді 1-мен минус 6-ны қоссақ, минус 5 шығады. Вот, міне, бізге керегі осы еді. Мынаған қарама шықты ма? Шықты. Сонда бізде мына жерден, мынадан шығарған ветте не шығып жатыр? 1 және минус 6 деген екі сан шықты ғой. Вот сол шыққан екі түбірді бағанағы көбейтіп жіберген 3 бар ғой мына 3-ке. Қайтадан бөле саламыз. Яғни 3-тен 1 и мынаны 3-ке бөлсек, сонда біздің түбірлеріміз қандай болады? X1-іміз 3-тен 1 болады. Екінші түбіріміз минус 2 болады. Міне, ветті қолдана беруге болады. Бірақ сіз алдындағы коэффициентті алып, соңындағы санға көбейтіп аласыз болды. Ешқандай қиындық жоқ. Так. Түсінікті болып жатыр ма осы жерлері? Осыны айтып жіберіңіздерші, мынау коэффициент болса. Қанша адам отыр? Ұтма? Сабақта да болса. Сабақта да түсіндіремін ғой негізі, бірақ енді соны жаңағыдай осыны мен үйтіп шығарып кеткен кезде ана кейбір оқушыларда стресс болып жатады кәдімгідей, олар еще дискриминант білмейді. Стресс болып сабаққа қарамай қойдым дегендер бар да, жаңа бір біреуді оқып қалдым қарамай кеттім деп. Босқан бола қарамай кететін болсаң онда қиын ғой жағдай. Онда таңдау пәнді ауыстыру керек болды бізде. Математика таңдамақ қойған дұрыс. Ау дискриминантты да үйретіп қойсаңызшы енді. Дискриминант үйреттім ғой. Иә, үйретіп қойдыңыз ба? А, уже өтіп кетті ғой. Тағы да көрейік, осында коэффициенті бар. Мысал көрейік. Мынау бізде нешінші мысал? Төртінші мысал ма, сондай еді ғой. Так, алдында коэффициент бар, тағы да бір мысал көрейік. Так, мына жерден қазір. Ол болайын мен. Мысалы, 2, допустим, 2 t квадрат минус t минус 3 болсын. Мынандай бір теңдеу келді, или теңсіздік келді мысалға. Не істейміз? Минус 2-ні ойша минус 3-ке көбейтіп жібереміз. Сонда біздің теңдеуіміз t квадрат минус t минус 6-ға айналады.
Aha, endi ойланамыз. Минус 6-ны шығару үшін қандай сандарды көбейтем? Мысалы, басында минус 6 мен 1 деген ой келу мүмкін. Бірақ бұл ойымыздың қате екенін сразу түсіне аламыз. Өйткені мына жерде бізде мына минус 6 мен 1-ден қосқан кезде шығаратын сан жоқ. Мына жерде бізде минус 1 шығу керек. Значит, ол дұрыс емес дейміз. Онда ойланамыз. Тағы қандай вариант бар? Тағы да вариант бар. Ол 2 мен 3 қой. Бірақ қайсысы минус, қайсысы плюс болады? Ну, көреміз енді оны ойша істеп көреміз. Минус 2 мен 3-ті көбейтеміз. Минус 6 шығады. Енді осы минус 2 мен 3-ті қосып көреміз. Қараңыздар, не шығады мына жерден? Плюс 1 шығады, иә? Минус 2 мен 3-ті қосқан кезде. Бізге керек осы ма еді? Иә. Міне, мына жердегі алдындағы коэффициент минус 1 ғой. Соған қарама-қарсы плюс 1 шықты. Болды, онда біз таптық ол қандай түбірлер екен? Минус 2 мен 3 екен. Бірақ біз мына бағанаға көбейтіп жіберген 2-ге мына 2-ні бөлуіміз керек. Болды, есеп шықты. Значит, мұны дұрыстап жазған кезде x1-іміз минус 1 болады. Мынауымыз 3 бөлінген 2 немесе 1,5 болады. Болды, түбірлер шықты. Міне, алдындағы коэффициент тұрса да ешқандай проблема жоқ. Таба беруге болады вообще. Түкте бір қиындық жоқ екен. Так, я. Так, сіздің даусыңыз өте жай шығып отыр ше негізі. Мен 100-ге қойып қойдым, бірақ даусыңыз сонда да жай шығып отыр. Так, Аманжолова, иә? Жаңа сұрақ қойған, иә? Өте ақырын шығып отыр да. Қайттан қоясыз ба сұрақты, или? А, мен сіздің дауыс жай қойыппын. Ал, енді айтыңызшы енді. Аха. Иә, соны айтадым ба? Коэффициент тұрғанда ау сізден алғаш рет қолдануға болады қолдана беруге болады. Просто оны білмейді ғой, білмеген екен болмайды деп айтады да оны. Қолдана беруге болады, өздеріңіз көріп тұрсыздар мінекей. Немен дискриминанттен шығарып тексеріп көрсеңіздер де болады, мысалы болатын болмайтындығын. А, жақсы. Енді мысалға тағы бір мысал көрсете салайын. Алдында коэффициенті бар, иә? Допустим, бізде мынандай бір есеп тұр мына жерде. 4x квадрат дейді. Азайтылған 3x азайтылған 22 тең 0. Мысалы, мына жерде 4-ті 22-ге көбейтіп жіберіп, біз теңдеуді мынандай түрге айналдырып ала аламыз. Минус 88 болды, дұрыс па? Енді мына жерде мысалы қалай табуға болады түбірлерді, көбейткен кезде 88 болады. Мысалға қиын болуы мүмкін да, мысалы қиын болуы мүмкін, иә, 88-ді қалай шығаруға болады? 44 пен 2, 22 мен 4 деуге болады. Сосын қандай? 11 мен 8. Міне. Бірақ егер де айтамын да, мысалы сізге егер де мысалы ана жақта санды көбейткен кезде таппай атсаңыз, онда не болады? Сразу дискриминантқа өтіп кеткен дұрыс болады. Егер сізге бұл қиын болып атса, мысалы ана екі санды көбейтіп, мына минус 3-ке қатысты санды екеуін табу қиын болса, мысалы ана кейде үлкен сандар болуы мүмкін мына жақта. Иә, мысалы 101 нәрсе деген сан болуы мүмкін да. Сол кезде дискриминантпен шығара салған дұрыс болады. Ең универсальный әдіс. Мысалы ана жерде 11 мен 8 екенін уже түсініп тұрмын да. Өйткені ол неден? Ол есеп көп шығарғаннан болады. Сондықтан сіздер де көбірек шығарсаңыздар мындай квадрат теңдеулерді, уже түсінікті болады. Сонда 11 мен 8. Енді әрине біреу минус болу керек қой. Қайсысы минус болады? 8 минус болады. Неге? Өйткені 11 мен 8-ді қосқан кезде не шығады? Мына жердегі 3-ке қарама-қарсы минус 3-ке қарама-қарсы 3 шығады.
Болды. Ондай болса бізде есептің жауабы 11 мен 8 емес. Иә? Неге 11 мен 8 емес? Өйткені біз бағана 4-ке көбейтердік қой. Соны бөліп жібере аламыз қайтадан обратно. Болды, міне түбірлері шықты. Сонда олар қандай екен? 11 бөлінген 4 немесе бұны 2.75 десек болады. Және екіншісі 2 деген түбір. Міне болды. Вет деген осылай. Осылай қолданасыздар. Жоқ, вет білмеймін десеңіздер, дискриминант кез келген уақытта көмекке келеді. Жақсы, осымен жеткілікті деп ойлаймын бұл тақырыпты. Ау. Егер 0 не болмаса минус 3 сондай сан шықпаса бір не шешім болады, иә? Қалай ғой? Минус сан шықпаса не болмаса 0 шықса бір шешім ғана болады, иә? X бір ғана. А, мысалға мынандай болса, иә? Мысалы айтайық, x квадрат минус 4x плюс 4 деген теңдеу келді мысалы бізге. Енді мынаны мысалға анау есеп шығарып жүрген балалар сразу түсінеді, что мынау бізде не? Формула ғой анау, x минус 2 квадраты ғой. Сіз оны мысалы білмей қалдыңыз, формула екенін білмей қалдыңыз. Проблема жоқ, формула екенін білмесеңіз сіз не істейсіз мына жерде? Қиын болып кетеді ғой мысалы дискриминант сразу. Егер сандарды таппай жатсаңыз, қандай санды көбейткенгізде 4 болады, қандай санды көбейткенгізде минус 4 шығарамын деп таппай жатсаңыз, а принципе бұл жерде таппай ненің де қажеті жоқ қой. 2 мен 2 қой. Дұрыс па? 2 мен 2-ні көбейтсең 4 па? 4. 2 мен 2-ні қоссаң қанша болады? 4 па? 4. Нан қарама шықты ма? Шықты. Болды, онда жауап 2 мен 2. Бірақ 2 мен 2 деген нәрсе жоқ, ол бізде бір ақ сан қой. Сондықтан бұл жерде түбірі x тең 2 деген сөз. Егер сіз теңдеу шығарсаңыз. Немесе бұл жерде дискриминант шығара салуға болады. Дискриминанттан не шығады? 0 шығады. Дискриминант шығаратын болсақ 16 минус 16 тең 0. А значит, дискриминант 0-ге тең болса оның бір ғана түбірі бар деген сөз. Яғни ол x тең мысалға 4 плюс минус 0 дейміз ғой. Ал 0 ол бізде ештеңеге әсер етпейді, значит ол бізде 2 деген сөз. Жақсы, ал егер теріс сан шықса. Мысалы x квадрат плюс 3x плюс, допустим, 6. Санамда неде, қарап көріңіздер да, кейде бізде дискриминант терістен шыққалуы мүмкін. Терістен шығатын болса, онда бұл теңдеудің шешімі жоқ деген сөз. 3-тің квадраты 9, азайтылған, 4-тің 24. Бұл бізде 0-ден кіші болды. Бұл теңдеудің, значит, несі жоқ? Шешімі жоқ. Теңдеуді. Бірақ, біз сіздермен теңдеу деген тақырып өткен жоқпыз. Сіздер енді оны теңсіздіктермен шатастырмаңыздар. Теңсіздікте жоқ, ондай болмайды. Ол теңсіздікте бізде қандай болуы мүмкін? X квадрат мысалы, иә, қосу x қосу 2 деген сияқты теңдеу мысалы теңсіздік келсе бұлайынан. Шексіз болады. Иә, ол уже мынаған байланысты болады. Иә. Соңына қараймыз, иә? Дискриминант 0-ден кіші, бірақ 0-ден кіші екен деп шешім жоқ деп айтуға болмайды теңсіздікке. Иә, бұл жерде, иә, бұл жерде сондай болады. Өйткені мынау бізде 2 әрқашанда 0-ден үлкен. Кез келген мысалы. Иә, былайынан келсе, ол бізде шешім жоқ болады. Мысалы былайынан келетін болса. Иә, ол теңдеумен шатастырып алмаңыздар. Біз мына жерде қазір теңдеу туралы айтып отқаннан кейін мен солай айтып отырмын. Жалпы осылай болды. Жеткілікті деп ойлаймын сіздерге. Рахмет аға. Жақсы, жақсы. Сау болыңыздар. Сабақ сақтап қоя саламын. Қазір жібере саламын ғой неге? Шатқа. Үлгермегендер болса. Аха, жақсы.